Армыз көрермен, тікелей эфирде ақпарат, студияда Дархан Рахымжан, сурд аудармада Шырын Жанғабыл. Шетелдік көліктерді заңдастыру мерзім аяқталуға жақын, өтінішті бірінші шілдеге дейін беріп үлгеру керек. Осыған орай, мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталықтары күшейтілген режимге көшті. Межелі мерзімге дейін өтінім беріп үлгерген азаматтардың автокөліктері талапқа сай келетін болса, көрсетілген мерзімнен кейін заңдастыру құқығы беріледі. Айта кетейік, науқан басталғалы 165 мың көлік қазақстандық нөмір таққан. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес, Ішкі істер министрлігі басқа мемлекеттік органдармен бірлесіп, 2022 жылдың 1 қыркүйегіне дейін елге келінген шетелдік автокөліктерді заңдастырып жатыр. Жалғастырайық, Қостанай облысында 500 миллион теңге субсидия қаржысын жымқырған қылмыстық топтың әрекеті әшкере болды. Олар өңдеуші кәсіпорынға шаруа қожалықтарынан тонналап ет тапсырылғаны жайлы жалған құжат жасаған, яғни іс жүзінде жоқ өнім қағазда ғана көрсетілген. Ал жалған құжат бойынша мемлекеттен төленген субсидия қаржысын сыбайластар өзара бөлісіп отырыпты. Бұл әрекет бір жыл бойы жалғасқан. Ұйымдастырушымен оның екі сыбайласы сот санкциясымен 2 айға қамауға алынды. Осы іске қатысты барлығы 10 шақты адам күдікке ілініп отыр. Қылмыстық топты заводтың басшысы басқаруында құрылған. Оның құрамына заводтың уәкілетті қызметкерлері тек Қостанай облысы емес, бүкіл Қазақстан Республикасының аумағында орналасқан шаруа қожалықтары қатысқан. Солардың басшылары, онымен қоса мемлекеттік органдардың қызметкерлері бар ішінде. Ал Шымкент қаласы әкімдігінің лауазымды басшысы пара алды деген күдік келінді. Жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының басшысына қатысты қазір сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Оған мегаполистің әлеуметтік маңызы бар бағыттары бойынша жолаушылар тасымалын субсидиялау кезінде бюджет қаражатын кедергісіз төлеген үшін кәсіпкерден 13 миллион теңге көлемінде пара алды деген айып тағылған. Сот санкциясымен күдікті 2 ай мерзімге қамауға алынды. Қазіргі таңда Шымкент қаласында тұрғындарға 77 бағыт бойынша 900-ге жуық автобус қызмет көрсетеді. Жекеменшік нысандағы 10 компания жолаушылар тасымалдау қызметімен айналысады. Қызылордада экономикалық тергеп-тексеру департаменті қаржы пирамидасын құрып алаяқтықпен айналысқан 2 ұйымды анықтады. Құзырлы орган елімізде заңсыз деп танылған Чия, Тай, фармацевтика мен Кюнет компанияларының жұмысын тоқтатып, қазіргі таңда қылмыстық іс қозғады. Шетелдік фирманың медициналық өніміне салымшы ретінде 130-ға жуық адам қаржы құйып, 130 миллион теңгеге алданып қалған. Ал Кюнет қаржы пирамидасы бойынша тұрғындарға 46 миллион теңге көлемінде залал келтірілген. Қазіргі таңда осы ұйымның жұмысын жүргізіп, басшылық етті деген айыппен бір азамат күдікті ретінде қамауға алынды. Ал Чия Тай фармацевтика компаниясын құрғандар қылмыстан жалтарып, құқық қорғау органдары оларға іздеу салды. Ал Павлодар облысында 10 ветеринар жалған дипломмен жұмыс істеген, кейбірі тіпті осы салада 15 жылға таяу қызмет атқарған. Бірақ жұмыс барысында кәсіби біліктілігі шала екендігі білініп қалған. Әбден зәрезап болған тұрғындар мал дәрігерлерінің арнайы білімі жөндегі құжатының қаншалықты заңды екендігін тексеру үшін құқық қорғау органдарына арыз жазған. Сол себепті облыстағы 400-ден аса ветеринар маманның дипломы түгелдей тексерілді. Қазір жалған диплом иелеріне қатысты қылмыстық іс қозғалды. Бүгінгі күні бұл адамдар бәрі жұмыстан шығарылды. 10 дипломның ішінде 4-теуі Ресейден, 10-гісі бәрі өзіміздікі, Қазақстан Республикасындікі. Біздің мекемеміздің құзыретінде тек қана сол жұмыстан шығару, ары қарай өзі жаңа ішкі істер органдары өздері шешеді. Жалғастырайық, Сенат электр самокаттарының қозғалысын реттейтін заңды мақұлда президенттің қол қоюына жіберді. Құжат күшіне енсе, самокат иелеріне бірқатар шектеу қойылмақ. Жоғарғы палата отырысынан әріптесім Майя Мүтәлі ақпарат беруге дайын. Ая, жеңіл көліктің бұл түрін тізгіндегендерге нені білу керек?
Дархан, бұдан былай самокат тізгіндейтіндердің жасы 18-ден асқан және қолында жүргізуші куәлігі болуы шарт. Яғни бұл жеңіл көлік түрін бұрынғыда екінің бірі пайдалана алмайды деген сөз. Ал жол қозғалысына ілесу үшін арнайы шлем мен киім кию міндеттелмек, сондай-ақ тротуарлар арқылы самокат иелері 6 шақырым жылдамдықпен ғана жүре алатын болады. Алайда депутаттар заңның дәл осы тұсына күмән келтіріп отыр. Полиция өкілде жылдамдықты бақылау техникалық жағынан мүмкін емес екенін мойындайды. Жол апаты болған жағдайда ғана арнайы сараптама жүргізіп, самокаттың жылдамдығы қанша болғанын анықтауға болады екен. Жүргізуші де сол кезде ғана жауапқа тартылады. Жалпы бұл заңға қатысты сын әлі де көп. Жаңа ережеге экологиялық көлік құралын жалға беретін компанияларда қарсы шыққан еді. Олар самокатқа сұраныс азайып, қып-қызыл шығынға батамыз деп шағымданған. Қалай болғанда да сенаторлары құжатты мақұлдап отыр, себебі соңғы уақытта транспорттың бұл түріне бақылау жасау әбден қиындап кеткен. Биыл 5 айдың өзінде самокатшылардың қатысуымен 10 жол көлік оқиғасы тіркеліп, бір адам қайтыс болған екен. Дархан. Рахмет, Ая. Маңғыстауда оңтүстік қаратұрын кен орнындағы өрт әлі өшірілген жоқ. Мамандар 13 күннен бері қызыл жалында ауыздықтаудың жолын таппай жатыр. Соңғы мәліметтерді скайп арқылы тікелей эфирге қосылған әріптесім Аягөз Оралбайқызы айтып берсін. Аягөз, эфирдесіз. Бүгін, Дархан, газ су аралас бұрқақ әлі жанып жатыр. Жалынның биіктігі 10 метр, ал жоба бойынша ұңғыманың тереңдігі 1200 метр дейді мамандар. Осы төтенше оқиғаға байланысты арнайы штаб құрылған болатын, олар соңғы мәліметтер бойынша олар апатты жоюдың үшін жанып жатқан ұңғыманың жанынан көлденең тағы екінші ұңғыма қатылады. Соның жеке техникалық жобасы әзірленген, ал оны бақылау үшін қазір екі алаңның құрылысы жүріп жатыр. Сондай-ақ жалын шықпау үшін ұңғыманың айналасында қазу жұмыстары басталған. Айта кетейін, кен орнындағы өрт бұрғылау қондырғысын жөндеу жұмыстары кезінде шыққан. Бұрғылау құрылып кетіп, жер астынан газ өртке ұласқан. Дархан. Рахмет, Аягөз. Әлемнен бірер ақпарат айтайық. Қытайдың Нинси аймағындағы мейрамханада газ жарылып 31 адам қаза тапты. Мұны жергілікті Синхуа агенттігі хабарлап отыр. Тағы 7 адам терезеден секіріп жарақат алған. Қазір ауруханада жатыр. Қайғылы оқиғадан соң президент Си Цзиньпин негізгі өнеркәсіп ошақтары мен секторларында сақтық шараларын күшейтуге тапсырма берді. Елге оралайық. Ең қадірлі жанға хат. Дәл осындай атаумен Алматыда студенттер мен оқушылар арасында республика бойынша хат жазудан жарыс өтті. Оған 1200 адам қатысқан. Бұл технологияның дамып, хат жазу деген ұғымның ұмытыла бастаған шағында таңғаларлық көрсеткіш болды дейді ұйымдастырушылар. Келіп түскен хаттардың арасынан көркемдігі әрі мағынасы жағынан үздік деген 250-і сараланып алынған. 50-і арнайы кітап болып басылып шықты. Туындыдағы енген хаттардың авторлары танымал ақындарға, жақындарына, сүйгеніне, ішіндегі сырларын баяндаған. Тіпті ауыр сырқатқа ұшыраған жандардың қоштасу сөздері де бар. Мұнда ерекше форматтағы сайыс елдегі ірі баспалардың атсалысуымен алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Көзбе көз жеткізе алмайтын сезімдерді хатпен бейнелеу өте жеңіл. Осы заманда да сол хат жанрының өте құлдырап кетіп бара жатқанына біздің жанымыз ашиды. Сондықтан осы жанрды біз барынша сақтап қалсақ, 1200 хат дегеніміз осы қоғамда өте жақсы жазылған хат деп есептеймін. Әзірге айтарымыз осы. Жаңалықтарымызды QR код арқылы Telegram арнамыздан оқи аласыздар. Ұлттық арнадан ақпарат күтіңіз. Алда ауа райы болжамы.
Армыстар, құрметті көрермен, студияда Аяжан Баубек қызы назарларыңызға 22 маусым, бейсенбіге арналған ауа райы мәліметін ұсынамын. Солтүстік өңірдің басым бөлігінде күн құбылмалы, Петропавл мен Павлодарда найзағай ойнап, жаңбыр жауады, ауа температурасы Петропавлда күндіз плюс 14 градус, түнде 6 градус жылы. Қостанайда өткінші жауын күндіз 16, түнде плюс 8, Көкшетауда күн ала бұлтты, күндіз 18, түнде плюс 8 градус. Павлодарда күндіз плюс 25, түнде 13 градус жылы. Орталыққа тоқталса, Қарағанды мен Жезқазғанда күн ала бұлтты, ауа температурасы Қарағандыда күндіз 21 градус жылы, түнде плюс 11, Жезқазғанда күндіз 26, түнде 16 градус жылы. Өскеменде күн ала бұлтты, Семейде найзағай ойнап, жаңбыр жауады, ауа температурасы күндіз екі аймақта да 25-23, түнде 11-14 градус жылы. Батыстың басым бөлігінде күн құбылмалы, Орал мен Атырауда күн ала бұлтты, Оралда күндіз 22 градус, түнде 13 градус жылы. Термометр бағаны Атырауда күндіз 27 градусқа дейін көтеріледі, түнде плюс 16, Ақтөбеде найзағай ойнап, жаңбыр жауады, күндіз 19, түнде 9, Ақтауда күн ала бұлтты, сынап бағанасы күндіз 26, түнде 16 градус жылы. Оңтүстіктің басым бөлігінде күн ала бұлтты, Талдықорғанда күндіз 28 градус жылы, түнде плюс 15 градус, ауа температурасы Қонаевта күндіз 30 градусқа дейін көтеріледі, түнде плюс 19, Қызылордада күн ала бұлтты, күндіз 32 градус ыстық, түнде плюс 16 градус. Түркістанда күн күлімдейді, термометр бағаны күндіз 34 градус ыстық, түнде плюс 18, Таразда күндіз 31, түнде 16 градус жылы. Мегаполистерге тоқталсақ, Шымкентте күн ала бұлтты, сынап бағанасы күндіз 32 градус ыстық, түнде плюс 20 градус, Алматыда өткінші жаңбыр, күндіз 29, түнде 19 градус жылы. Астанада күн ала бұлтты, күндіз 20 градус, түнде 12 градус жылы. Назарларыңызға рахмет, ауа райы құбылса да, көңіл күйіңіз бұзылмасын.